Ал женіс күнне орайластырылған автошеруге қатысушыларға салынған айыппұлдар алынып тасталды. Осыған дейін шеруге қатысқан көлік жүргізушілеріне бағдаршамның қызыл белгісіне тоқтамағандығы, тоқтау жолағынан асып кеткендігі және қарсы бетке шыққандықтары үшін айыппұл тағайындалған болатын. Дегенмен темір тұлпар иелері жол сақшыларының бұл әрекеттерін түсінбейді. Себебі шеруді ұйымдастыруға полиция қызметкерлері рұқсат берген және топты өздері бастап жүріп отырған. Узаққа созылған тексерістен кейін шеруге қатысқан көлік жүргізушілеріне салынған айыппұлдар негізсіз екендігі анықталды. Дегенмен автокөлік иелері өздерінің кінәлі емес екендіктерін дәлелдеу үшін біраз тер төкті. Осыған дейін облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері шеруге қатысушыларға әкімшілік полицияға өтініш жазып, бейнебақылау камераларындағы жазбаларды көрсетуді талап етуге кеңес берген болатын. Біз жергілікті полиция қызметінен ресми жауап алдық. Автошеру болған күні шеру қозғалысы бағытындағы жол қозғалысын жол бағдарлаушы реттеді. Сол себепті де айыппұлдар алынып тасталды. Еске сала кетсек, автошеру өткеннен кейін 10 мамыр күні қатысушыларға жол жүру ережелерін бұзғандықтары үшін айыппұл салынған еді. Тіпті жүргізушілердің кейбіреуіне 2 квитанциядан келген. Айыппұл сомасының ең төменгі көлемі 11354 теңгені құраған. Дегенмен ұйымдастырушылар айыппұлды төлемейміз деп бірден мәлімдеген еді. Енді мәселе оң шешімін тапқаннан кейін шеруге қатысушылар полиция қызметкерлерінен кешірім сұрауды талап етуде.